ал ресейдің астрахань қаласында бүгін белгісіз біреулер екі полиция қызметкерін атып өлтірді бұл ақпаратта риа новости жариялады тергеушілердің мәліметі бойынша күдіктілер жол көлік оқиғасын тіркеуге келген полициялерге қару кезенген Қазар қанды қолдар іздестіріліп жатыр әзірге сегіз күдіктінің аты жөні анықталды қаза тапқан полицейлердің бірі лейтенант екіншісі аға лейтенант. аға лейтенанттың артында екі баласы қалды